Türkiye'nin İstanbul qalasında lankestik hareketler üst üstüne jasaluda. Күні кеше белгісіз біреу билік басындағы Әділет және Даму партиясының аудандық филиалына қарумен баса көктеп кіріп, кейіннен тәртіп сақшыларына өз еркімен белгісе сол күні кешкісін бір лаңкес әйел Ватан көшесінің бойындағы Стамбулдың қауіпсіздік қызметінің ғимаратын жарып жібермек болған жерінде өлтірілді. Жанкештің жолын кескен полиция оның денесінде қолдан жасалынған екі жарылғыш зат пен мылтық болғандығын хабарлайды. Оқиғаның мән-жайы туралы біздің Түркиядағы меншікті тілшіміз Ержан Жүніс әңгімелейді. Қарулы шабуыл жергілікті уақыт бойынша 18:00-де болды. Стамбулдың қауіпсіздік қызметі ғимаратының есігіне дейін жеткен лаңкес қолындағы екі жарылғыш затты іске қосып лақтырған. Оның бірі жарылмай қалды. Одан соң күзетте тұрған тәртіп сақшыларына қарумен оқ жаудырған. Стамбул губернаторы Васип Шакин оқиға ортасында екі полиция аздаған жарақат алып, жергілікті ауруханаға жеткізілгенін хабарлады. Қазір олардың жағдайлары бір қалыпты, ал лаңкес әйел сол жерде жан тапсырды. Түркия президенті Тайып Ердоған елдегі саяси партияларды лаңкестік ұйымдарға қарсы бірігіп күресуге шақыруда. Terör örgütünің бұл вахшетлердегі жаниліği. Lankestik ұйымдар жауыздық әрекеттері арқылы лас ойындар жүргізіп мемлекетке қысым көрсеткісі келеді. Бірақ олардың бұл әдісі бізге жаңалық емес. Тек бір ғана нәрсе маңызды. Ол ұлттық мүдде. Ұлттық қауіпсіздікке келгенде саяси партиялар таласудың орнына бірігулері тиіс. Стамбулдың қауіпсіздік қызметіне қарулы шабуыл жасаған лаңкестің саусақ іздері арқылы полиция белгісіз әйелдің аты жөнін анықтады. Anadolu agentliğinin xabarlauınşa onun ismi Elif Sultan Kalsen. Hazır tanda hukuk korgau organdara bu lankestik okuyğağa özge adamdardın katsı bar joğunu anıqtauda. Ержан Жүніс, Жәнесе Дат Динли, Türkiye'dan.